Ассаламу алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Студияда басылаушы Тимур Оразып, дәстілеп бағдарламамыздың қысқаша мазмұны менен танысып алын. Бүгінгі тыныш шампараха тұрмыс өз-өзінен болған жоқ. Екінші жер жүзілік ұрыс қатынасушылары үрмет ізетте. Өзгеше талант хош хауаз иесі, халық сүйген қосқышы Байрам Матчановты еслеу. 13 миллион сом есесіне жұмысқа орналастыру үшін уәде. Хабар факте алдаушылық жинаяты. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Еслеу һәм қадірлеу. Ана ватан тынышлығы үшін екінші жер жүзілік ұрысқа қатынасқан жерлестеріміздің мәртілік істері ешқашан ұмытылмайды, қадірленеді. Олардың бүгінгі абат тұрмысымыз үшін көрсеткен ерліклері бәрхама мәңгілік болып, келешек әулетлер үшін үлгі қызметін атқарады. Бұл қанлы сауаш майданында ана ватанымыздың тынышлығы үшін көкірегін қалқан етіп, жауындай жауып тұрған оқтың арасынан аман қайтқан отанласыларымыздың айырмалары қазіргі уақытта бізбенен бірге жасап жатыр. Біз Қараөзек районының Аллаяр Досназаров ауыл бұқаралар жиынындағы қандеклі ауылындамыз. Міне бұл ауылда екінші жер жүзілік ұрыс қатынасушысы Кенжемұрат Алланиязов жасайды екен. Біз осы атамыздың халау халынан хабар алып, онымен сәубетлесеміз. Ұрыс болмағай. Бұл ұрыс деген жаман ұрыс болды. Жаман болып, неше бір мың адамдар өліп өлді. Бізде соң, болан соң, жағы контузиум болып қалып, күн болып жүрдімін. Бір ярымай күн болып, сөйлерімей. Ауа, сөйлерім десім, тілдер шағырламай. Қашат қайсы арымы қырып. Биыл 95 жасты қарсы алған Кенжемұрат ата Алланиязов 1943 жылы өзі қатарлы жерлестері менен ана ватанын жаудан қорғау үшін жолға атланады. Дәстілеп Украина ұрысында болып Полтава қаласын азат етуге қатынасады. Онан соң 1944 жылы минаменшілерді таярлайтын курста оқып, сержант әскери дәрежесін алады. Минаменшілер полкінде қызмет етіп Болгария, Украина, Румения, Молдавия, Австрия, Чехословакия елдерін дұшпаннан қорғайды. Венгрияның Будапешт қаласындағы сауаш майданында оқ тиіп жарақатланады. Оң жағына қарап, бұрып, ананың направлениесін бұздым мен. Ана жаудың аясын қарап отырмын. Ол тек келіп мені атып өлтіріп жатыр. Сөйтіп дәру түргілі сары жуып барып, ана қарадағы бір бомбаның түскен шығанағы бар екен, соған барып күн беріп түстім. Мынадан тиген екен оқ. Егер зәрі баяқ жіберіп қойғанда, тамақтан мынадан болып, ойып біледі, өлісің сөйлі. Сөйтіп дәру военный госпиталға алып кетті, шығарып алды. Ұрыстан келгеннен соң білімін жетілістіріп, 40 жылдан астам уақыт мектепте мұғалім болып, білімдендіру тарауының рауажлануына үлес қосады. Атамыз бұл елге қайтқаннан кейін өзінің қызмет етуін дауым етіп, Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтының ұрыс тілі әдебиеті факультетін бітіріп, Қожайлы қаласына жолдамаменен мұғалім болып кетіп, Қожайлы қаласында жастарға білім беруде аянбай қызмет етіп, үлкен-үлкен шәкіртлер жетісуге ерісті. Соныңмен уақыттың өтуімен өзінің туып өскен елі әндірейіп, қалқозына айланып келіп, 70-ші жылдардан кейін бұл уақыттағы Энгельс атындағы 15-ші мектепте ұрыс тілі һәм әдебиеті пәні мұғалімі болып істеді. Енді бұл атамызбен мұғалім болып келген уақытында мен мектеп оқушысы едім осы мектепте. Сол мені ұрыс тілі һәм әдебиеті пәнінен оқытты. Мен сол уақытларынан бастап ұрыс тілі несіне қызығуға басладым. Уақыттың өтуімен Қарлпақ мемлекеттік университетінің ұрыс тілі һәм әдебиеті факультетін бітіріп, осы жерге мұғалім болып келіп істедім бірге атамменен. Уақыттың өтуімен 94-ші жылы осы мектепке директор болып сайланған уағымда бірге ол кісі мұғалім болып бірге істестік. Енді өзінің 40 жылдан астам мұғалім болып істеу дәуірінде көп-көп шәкіртлерді жетістіруге мәйәссәр болды. Сол ауыл бойынша
Яшылган яшкисинин баарын атабыз үлкөн мактанышы болуп эсептелет. 9 май эстөө һәм кадрлөө күнү алдынан һәр жылы онун шаңырагы байрам нәпесине бөлүнөт. Көрсөткөн ерликлери һәр бирибиз үчүн мактанычлы. Бүгүнкү тыныч абат заманыбыз үчүн күрөш жүргүзгөн тиберик атабыздын саламаттыгы бархама ден саулыкты сактоо кызматкерлери кадагалауында болуп, оган бир мейрбике бекитилген. Биз барганыбызда да атанын саламаттыгы текшерилген өткөрүлүп, оган амелий жардамдар көрсөтүлүп атыр экен. Район хакимлиги ден саулыкты сактоо бирлешмеси, маданият бөлүмү кызматкерлери онун хал жагдайынан кабар алып, байрам менен кутлуктады. Урста көрсөткөн ерлик ислерин мектеп окуучулары үлкен кызыгуучулук менен тыңдады һәм аулунун мактанышы болгон бул урус катнашуучуна арнап жазган кошуктарын окуп берди. Менин атам каһарман болгон улы уруста 7 жылдык өмүрүн багышлаган урусга. Урус болгон гажагаш карлы боран жаунда, ыссы суук дауылда ана жерин коргаган. Топ-та, топ-та, нагароды баня, женица, женица, мой милонок баня. Зор, да, не было. Бүгүнкү күнү ул кызлары, акылык шаулуклары урус катнашуучусу болгон атасын мактанч этеди. Хамми убакыт хурмат, иззет көрсөтөт. Онун урус майданындагы көрсөткөн ерликлерин эстүүдөн шаршамайт. Савоштагы ерликлерди, ана отанды жырлаушу кошуктардын аткарылуу Кенже Мурат атаны бир мәүрүт болсо да жаслык жылдарына кайтарды. Бүгүнкү абат һәм тыныч заманыбыздын давам этүүндө Кенже Мурат ата сыяктуу мәрт эл перзенттеринин көрсөткөн ерликлери эч качан унутулмайт. Елімізде һәр бір пұқараның бәнділігін тәмилеу мәселесіне айрықша әтібар қаратылып, еңгізілген темір, хаяллар, һәм жаслар дәптерлері декарында мәнсілді жұмыслар қолға алынып, жол карталары ісілеп шығылған. Мәселе Мойнақ районында социалық қорғауға мүтәж болған 400-ге жақын хаяллар дізімге алынған. Сондан бүгінгі күнге келіп, 150-ге жақынның бәнділігі тәмиленген. Бухаралардың өзіні өзі бантету, шаңарақлық істермелікті жолға қоюда Мойнақ районы бойынша да әмелей жұмыслар алып барылмақты. Үйде отырған хаял қызларды кәсіпке бағдарлау мақсетінде оқу орайларында оқытылып, сол тикарда бантілігінің тәмеленуіне ымканият һәм шараятлар жаратылған. Ең ітібарлысы өзіні өзі бантетуде үй қапталы учаскаларынан кішігірім ыстықханалар құрып беріліп, құшылық пенен шұғылану үшін тауқылар бейпіл тарқатылмақты. Бұлардың барлығы бухаралардың үй шараятында өзіні өзі бантетуіне, шаңырақларына дарамат кіргізуіндегі әмелей істер. Сондай-ақ істермелікпенен шұғылану тілегін білдірген бұқаралар үшін де жеңілдетілген кредитлер де қысқа уақыт ішінде ажыратылмақта. Үшсай ауыл бұқаралар жинай аймағында жасаушы Толқынай Алиевада берілген ымканият һәм жеңілдетілген кредиттен нәтижелі пайдаланды. Аймақ тұрғынларының жақсы күлдері үшін көрпе төсек, хаял қызлар киімдерін тігу арқалы халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Әлбетте қолыңда өнерің бола тұрып, мемлекет тарапынан берілген ымканияттан пайдаланбаудың өзі дұрыс болмаса керек, дейді Толқынай. Бүгінге келіп, жұмыссыздықтан әйелдер дәптерінде тізімде тұрған едім. Осы тігіншілікке қызығып, кәсіпкерлікке оқып шығып, имтиязлы кредиттерден алдым, үкіметтің берген машиндардан алып, құрақ тігіп, үйде өзімді өзім бант етіп, жұмыссыздықтан шығудың әрекетін жасадым. Әлгі күнге дейін бұлай қарайды алып кете аламын деген үміттемін. Келешекте қыздарымыз бар, олардан үйретемін деген ниеттемін. Үкімет тарапынан беріліп жатқан барлық шариаттан қолданған қалды, кеңейткім келеді. Қазіргі уақытта бастағаным үшін клиенттерім бар, айландырып жатырмын. Бос отырғым келмей жатырды. Түстен кейін оқуға барамын. Азан уақыт үйімде осы жұмысты алып барып жатырмын. Бос отырған келіншектер болса, осындай қылып өзін өзін бәнт етіп, дарамат алып тасса деп ниет етемін.
Район бұқараларының әр бірі үй қапталындағы қитақ жерлерінен дәрімет алуды мақсет етіп, берілген әмкәнетлерден пайдалануға әрекет етіп келбекте. Кімісі құшылықты рауажандыру ниетін білдірсе, кімісі нан һәм нан өнімлерін ісілеп шығаруды. Сондай-ақ Таллы өзек мақам бұқаралар жіне аймағында жасаушы Рыскүл Төлегеновада 8 миллион сум кредит алып, қазіргі уақытта кондитер өнімлерін ісілеп шығарып, өз ісіпермелігін жолға қойған. Арал мақам бұқаралар жіне аймағында жасаушы Сайыры Матчанова болса, 33 миллион сум кредит алып, қазіргі уақытта айны һәм есіклер ісілеп шығаруды жолға қойып, халыққа қызмет көрсетіп келмекте. Себебі талап та соған лайықлы. Бүгін район тұрғылары үшін әрбір тарауда ісілермелігімді жолға қояман десе, бұған талап та әмкәнет та жоғары. Тек бұнан нәтижелі пайдалана білсе болғаны. Салықшы ісіплерменге көмекші принцип тикарында республикамыздағы салық тарауы қызметкерлері тарапынан бірқатар ұнамлы істер әмелге асырмақта. Атап айтқанда, олардың машқалалы мәселелерін өз орнында шешу, ісіплерменлікке байланысты нызам хүжетлерменен таныстыру арқалы қосылған құн салығын қайтару. Бұл тикарда болса, ісіплерменлік субъекттің айланыстағы қаржыларының артуына, іс орынларының жаратылуына қала берсе, өз ісіплерменлігін рауажландыруда жаңа технологияларды алып келуіне мүмкіндіктер жаратпақта. Салықшы ісіплерменге көмекші. Бұл принцип мемлекеттік салық органлары жұмысларында тикарғы уазипалардың біріне айланды. Атап айтатын болсақ, ісіплерменлік субъектілерге кредит алу, жер ажырату, есап санақ жүргізу, қосылған құн салығын қайтару, яғни айына бір мәртебе, яки үш айдан бір мәрте тапсырылатын салық есабатларын тапсыруға көмектесу, басқа да мемлекетімізде кіші бизнес жеке ісіплермелер санын көбеюіне тикар болмақта. Салықларды өз уақытында төлеп, нызам тикарында өз іскерлігін алып барып отырған бірқатар ынсаплы ісіплермелерге мемлекетіміз тарапынан де кең мүмкіндіктер есігі ашылған. Республикамызға мебель өнімдерін шығарып, өз ішкі базарды толтыруда өз үлесімізді қосып жатырмыз. Міне, біздер соның есебінде айтып кететінім, салықты өз уақытында төлеп жатырмыз, әр айда отчетларды өз уақытында қылып жатырмыз. Міне, осындай салықты өз уақытында төлегеннің себебінен міне республикамыздағы барлық нәпақалар, пенсиялар, айлықлар айланысы тез болып, олардың біздерде сауда сөйлеуіне көп пайдасы, көмегі тиеді деп ойлаймын. Алпамыз Керім Назар өз ісіплерменлігін бастауда банк тарапынан кредит алу бойынша көптеген әурегешіліктерге дұс келді. Мемлекеттік салық басқармасы тарапынан оның машқаласына ұнамлы шешім тауылып, өткен жылы август айында жекеменшік тіс клиникасын іске қосып, 9 бұқараның да банкілігін тәмінледі. Жұмысты бастамасынан алдын біздерге көпшілік қиыншылықтар болды. Қанде өзіміздің қателеріміз үстінде істеу үшін салық қызметкерлері бізге көптеген жәрдем берді. Кредит алуымызда да және де өзіміздің отчетларымызды тапсыруда салықшы көмекші принцип тикарында салық есебінен біргелікте істеп жатырмыз. Клиникамыз ашылғалы бері 9 адам жұмысын баяндап қойдыппыз. Одан 5-еуі врач есепланады. Осы жылға қойған мақсаттарымыздан біреуі бұл осы жерде 4 асып өскендерімізге атарыпты Қытай мемлекетінен. Кейін келген соң шаш шипакерлерді жұмыспен бәйтілейміз. Мемлекетіміз басшысының біз жасалар беріп қойған үмкінет қамды шарайаты деп ойлайман. Қамды бұлардан қамеміз үнімілі пайда алымыз керек. Ісіплермелер машқаласы тарау уәкілдері тарапынан үйреніліп, олардың ұнамлы шешім табуына әрқашан көмекші болып келмекте. Ең бастысы олар үшін қолайлықлар жаратылып, қолдап-қуатланып барылмақта. Қарызөк районында Қойбақ ауыл бұқаралар жиынының аймағында көшпелі қабылдау өткеріліп жатыпты. Бұл көшпелі қабылдауға Қарақалпақстан Республикасы Әділдік Министрлігі, мемлекеттік қызметкер агенттігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы, һәм Қарызөк районы әкімдігімен бірге жүргізілмекте. Бұл қабылдаудың тикарғы мақсаты осы аймақтағы жайласқан бұқаралардың мұражатларын тыңдау һәм оларды шешіп беруден ғибарат. Біз осы жерге келіп бірқатар бұқаралардың мұражатларын тыңдап, олардың пікірлерімен таныстым. Мен Бекболат Қозықра, Қойбақ ауыл бұқаралар жиынында жасаймын. Менің балам бақшаға келу керек еді. Районымыз алыс болғаны себебі тапсыра алмай жатырмын документтерімді. Мына район басшыларына бәріне рахмет, мына документтерімді тапсырып жатырмын. Мекеме орай қызметкерлеріне құжаттарын тапсырып, балам бақшаға келуге қанатландырылды.
Бердағы атындағы Қарғалпақ мемлекетлік академиялық музыкалы театрында өзінің тәкірарланбас таланты менен халқымыздың жүрегінен терең орын алған ел сүйген қосықшы Өзбекстан, Қарғалпақстан һәм Башқұрстан республикалары халық артисті мемлекетлік сыйлықлардың лауреаты Байрам Матчановты есілеу кешесі болып өтті. Менің жігіт уақытым, сенің қыз уақытым. Шайыр Ибраим Юсуповтың қос қатарларына жан ендіріп, жүректі тебіренткен саз сиқыр менен Байрам Матчанов тарапынан атқарылған бұл қосық, кімнің болса да кеуіне ләғи күш бағышлап, инсанларды бетакрар жасылық демлеріне қайтарады десек асыр айтқан болмаймыз. Міне осындай хош ауыз иесін еслеу кешесіне кең жәмиетшілік уәкілдері, көркемөнер қайраткерлері, композиторлар, жазушы, шайырлар қатынасты. Онда сөзге шыққандар қосықшының дүретушілігі һәм минет жолы ақында сөз етер екен, оның терең мазмұндағы қосықлары республикамыздың көркем өнері һәм мәдениетінің рауажлануына салмақлы үлес қосқанлығын айрықша атап өтті. Сондай-ақ Қарақалпақстан Республикасы мәдениет министрлігі тарапынан балет лапыз иесінің құрметіне бағышланып шүлкіместірілген онлайн таңлаудың жеңімпаздары да сыйлықланды. 20-ші ғасырдың екінші жарымдарында 70-ші жылдардың басларында Қарақалпақ көркем өнеріне бір дүркін көркем өнер қайраткерлері кіріп келді. Бұлар Матчанов, Мұхамединов, Мадреимов, Ансатбаев, бұлар дүбілейдей боп, құйындай боп келді. Солардың арасында әр шаханың өзінің мастері сипатында біздің Байрам Матчанов қосық өнерінің үлкен, бүгінгі күнде үлкен уәкіліне айланды. Бұлардың кіріп келуі қайсы бір халық болмасын, сол халықтың байлығы мүлеттің мақтанышы. Сол үшін бүгін мінекей үш адамның кейіне еріп біздер шалғайына асылып жүріп, шапалағын жеп өстік. Шапалағы арасында сәл ашылу болса, Альмина кішемнің белешімен мапмазал болып кете беретін еді. Шынардың қаншағы биік екенін құлағаннан кейін сезесің, құлағаннан кейін білесің. Сол үшін қосық мәдениетіндегі үлкен шынар бұл кісі. Қосық мәдениетіне қаншалықты нәрселер керек болатын болса, сахна мәдениетін өзіне қайғырақ жәмілестіретін болса, сахнада қайтып өзін ұстау керек болса, осы адамнан үйрендік біздер. Киіну мәдениетін, сөйлеу мәдениетін, сахнада тұру мәдениетін. Бұл кісі ол нәрсеге үлкен жетік адам еді. Һәм оған жүре әтібар қарайтын еді ол кісі. Мен осы кісінің кейіне еріп, барлығын керегімді алғанмын бұл кісіден. Күшімнің жеткенін алғанмын. Мен жаманым болмадым. Бұл дүниеден кеткен адам қайта айланып келмес болар. Елі ардақлаған инсан тірілерге теңлес болар дейді. Еслеп атырмыз, ләйім жай жәннеті болсын. Байрам Матчановтың репертуары оғада бай, халық қосықларын Өзбекстан һәм Қарақалпақстан композиторларының заманауи шығармаларын рус, түркмен, әзербайджан, қазақ, қырғыз, тәжік халықтарының қосықларын да сол тілдерде оғада шеберлікпенен атқарған. Оның менің жігіт уақытым, сенің қыз уақытың, сені сүйген едім, нәресте хақында баллада, перизатым һәм тағы да басқа бір қанша қосықлары өлмес шығармаларға айналған. Бүгінде халқымыз сүйіп тыңлайды. Репертуар таңлауға айрықша ахмет қаратқан қосықшы сөздердің мәнісі менен наманның сәйкесілігіне үлкен ұтыбар берген. Сондықтан да оның һәр бір қосығы өз дәуірінде де әзір де құнын жойтпаған. Байрам Матчанов оғада шебер шүлкімлестіруші де болған.
Ралпастан филармониясында эслеп жүрген уақытлары Айхлаш, Кыркыз, Аму толқын ансамбльдерінің республикадан тысқарыдағы гастрон сапарларында мүлле қосық, саз, ойын өнерлеріміздің жарқыраған үлгілерін басқа халықтарға таныстырды. Болатыл кеше Уфа башкере келді, сем красавец деген танысы шықты деді. О, бар оларды сем красавец, сонда әп шығару ола ма? Мы этим хайдем бреем, бездельде, бездельде бармихен, сим грасай стигин жоко, волай то, ирдакто барго деде, алтакз деген деде. Мы сон шырек, онда деден, газдун тёк уйзун, шогун сулулугун харалпа кызларин кийинуа, арпедетен, онун газдун жүрстурсун курсутик, кий маркала, музыкакал, хоярдеп, мене сону басладык. Онагин бадалак хоясакти, бадалак койдук. Мене сонда инициатива менен биздер бирге эследик. Бұның бір жері тыныш тұрмайтын еді, сені түрт өтін еді, мұнан дағылайық, мұнан дағылайық деп. О, сен 10 жылын оны кейін әзілегі өтуру келеді. Бердақтың 100 жылығында Москвада Шайковский залын афарымет еттірді. И тарихты афарымет болған емес екен. Пәтек, задник күлісілерді қойдырып. Сонда айран қалды, какой-то маленький Қарақалпақ, приехал өйте, Шайковский залын деп. Соған қазық қағып, трос тартып, жүретін қылып сан естерді. Өздері айран қалды. Құлаққа жағымыла тыңлағанда рухи қуат алатұғын қосықлардың дүретілуінде тынымсыз ізленулер менен минет еткен ұстаздың қосықлары халқымыз қалбінде мәңгі сақланып қала береді ұғылығы еслеу кешесінде және бір мәртебе өз сәулеленуін тапты. Бағдарламамызды және де мәдени жаңалықлар менен дауым еттіреміз. Жасыларды қолдап-қуатлау һәм халықтың саламатлығын бекемлеу жылы һәм Өзбекстан Республикасы мемлекеттік қарайсызлығының 30 жылдығы байрамы алдынан республикамызда мәдени ағартушылық ләжілер алып барылып жатыр. Халқымыздың сондай-ақ майыплығы болған инсанлардың кеулін көтеру, оларға зауық бағышлау мақсатында пайтақтымызда концерт бағдарламасы өткерілді. Әзірге репортажымыз осы концерттен даярланған. Мемлекетімізде әрбір инсан ұтварда, әсіресе майыплығы болған пұқараларға айрықша дұққат берілген. Оларға хуқи һәм материалық жәрдемдер көрсету, сондай-ақ мәдени рухи жақтан қолап қуатлау істеріне әрдайым ұтвар қаратылып келінеді. Пайтақтымыздағы орайлыған амфитеатрда өткерілген қайыр-сахауат концертінің тек арға мақсеті де халқымыздың әсіресе майыплығы болған инсанлардың кеулін көтеру, байрам кейпиятын үлестіруден ібарат болды. Өзбекстан майыплар жәмиеті қосықшысы Дүлдора Кунузуақованың басылмасы мене өткеріліп атырған қайыр-сахауат концерт бағдарламасына пайтақтымыздың көплеген жаслары, тиісілі мекеме һәм шөлкем қызметкерлері қатынасты. 16 жасында жол транспорт хадисесіне ұшыраған, 28 марте хирургиялық операцияны бастан өткізген. Соған қарамастан өзінің шыдамлылығы, жасауға болған ұмтылушылығы менен өзі қатарлы инсанларға рухи күш-қуат беріп кетірген Дүлдора Кунузуақова бүгінде өз қосықлары арқалы инсанларды өмірге шүкіршілік етіп жасауға бағдарлайды. Бұл концерт өткізіштен мақсатымыз Өзбекстан нагролар жамиятыды, мана шу ой хайрия концертларын өткізіш Вазирлар Махкамасы тарафтан бізге айтылған еді. Шу концерттен түшкен маблақлар малым қысымы нагролар жамиятыға малым қысымы кәм тамылленгенлеріні зиярат қылыш мәтсіге сарпланады. Бұл концерт дастурыды ташаббус білен өзім бірінші орында чықтым, чүнкі Нагрол хананда, нагролар жамиятида биттаман бўлганлигим учун, ўзим кўп марта операция бўлганлигим туфайли, нагролнинг дардини билганлигим туфайли шу ишни ўзим режалаштириб олдим. Концерт бағдарламасы дауамында республикамыздың көркем өнер шеберлері тарапынан жанға жағымды қосық ойындар атқарылып, бәршеге зауық бағышлады. Мемлекетімізде өсімліклер карантині системасын жаңа басқышқа көтеру, тарауда ілім жаңалықлары, халқаралық тәжірибе һәм санлы технологияны енгізу, ауыл қожалығы өнімлері экспорты мұғдары һәм географиялық майданын кеңейту, оларды жетістіру һәм таярлау менен шұғылланушы іспермелік субъектілерді әр тәреплеме қолдап-қуатлау істеріне айрықша ітібар қаратылмақта. Қаралпасын Республикасы өсімліклер карантині ілмей орайы Нукс филиалы қанегелері Қанлыкөл районында болып фермерлерменен ұшырасты.
Мемлекетімізге сырттан кіріп келетін қауіплер арасында мемлекет қауіпсіздігін тәмілеуде өсімдіктер карантині қызметі де ахметлі орын елейді. Мәлім болғандай ауыл қожалығы өнімлері арқалы бір ғана зиянлы организмнің тұқымы, ямаса, нәлшелері сияқлы зиянкестің аймағымызға кіріп келуі бүткіл ауыл қожалығы тамырын ізден шығарулары мүмкін. Бұндай ұнамсыз ахметлер сырт ел тәжірибелерінде жиі ұшырасатын жағдайларға айланған. Өзбекстан Республикасында өсімдік зиянкестеріне қарсы күресу өсімдіктер карантині талаптарының талап дәрежесінде орындалуы бойынша ұнамсыз жұмыстар әмелге асырылып келінбекте. Бұл бағдарда Қарақалпақстан Республикасы өсімдіктер карантині аймақтық инспекциясы Қандыкөл районы агроном инспекторлары тарапынан район аймағында миуе һәм овощ палз өнімдерінде ұшырасатын қауіпті өсімдік зиянкестеріне қарсы күресу, зиян жеткеруінің алдын алу бойынша нәтижелі жұмыстар алып барылмақта. Өсімдіктер карантині аймақтық инспекциясы қанегелері райондағы бірқатар бақшылықпен шұғылданушы фермер қожалықтары бақ майданларында болып, зиян жеткеруі мүмкін болған зиянкестер хақында бағма менің пікірлер алыста. Өзбекстан Республикасында бақшылық фермер қожалықларында тарқаған алма күйесі бойынша фермерлерге мониторинг өткізу үшін келдік. Алма күйесі тикарынан алмаға, доланаға, һәм басқа да декоратив тереклерге зиян береді. Олар жапырақларын жеу арқалы алманың хасылын, яғни зүратын кемеуіне себепші болады. Алмалардың тикарынан зиян берген уақытында жоғары хамде астыңғы қабатларын жеу арқалы геуек пайда етіп, фотосинтез процесінің бұзылуы нәтижесінде бұл зиянкестің зияны үлкен болып есептеледі. Фермерлерге түсінік берген уақытымызда бұларға қарсы күресудің әрқилы түрлері бойынша түсініктер беріп өттік. Яғни ең дәстүрлі Өзбекстан шариатында агротехникалық күрес, химиялық, биологиялық һәмде физикалық күреслерді алып бару лазым болып есептеледі. Район аймағында 30 гектардан астам бағы майданлары болып, осы жылы олардың майданын көбейту мақсатында және де 20 гектар атырапында жаңа бағлар жаратылған. Қанегелер тарапынан миуе беріп тұрған бағы майданларында ерте бәрден өсімдік зиянкестеріне қарсы күресу арқалы жоғары зұрат ілікті тәмілу экспорт бап өнім таярлауға текар жаратылмақта. Күткіл дүнияны қауетерге салып атырған коронавирус пенен байланысылы жағдай кескінлесіп атырғанлығы себеплі, республикамызда және карантин қағидалары күшейттіріліп атырғанлығы бәршемізге мәлім. Сонлықтан да карантин қағидаларына қатаң түрде әмел етуін қадағалау мақсетінде пайтақтымыз бойлап, түсінік жұмыслары алып барлығы дауам етпекте. Сөзімізді осы өләжілар мысалында дауам еттіреміз. Пайтақтымыз бойлап, қаралардың карантин қағидаларына әмелетуін тәртіпке салуы бойынша ірі сауда орайларында, халық көп жиналатығын орынларда Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, патруль пост қызметі, һәм жәмеетлік тәртіпті сақылау басқармасы профилактика инспекторлары, һәм жол патруль қызметі менен біргелікте бірқатар ілажылар әмелге асырылмақта. Тикарынан пұқаралар көп жиналатығын орынларда медициналық нықаплашыз әрекетленіп атырғанларға нықаплар тарқатылып, түсінік жұмыслары алып барылды. Осы алып барылған жұмыслар менен бір қатар патруль пост қызметі батальоны қызметкерлері тарапынан көше һәм жәмеетлік орындарда коронавирус пандемиясының кіріп келуінің һәм тарқалуының алдын алу мақсатында тиісті ілажылар белгіленбекте. Сондай-ақ карантин қағидаларын қопал ревіште бұзған медициналық нықапсыз жүрген үшін бір қатар қаралар ескертіліп, айырмалары қалалық ішкі істер бөлімлері һәмде санитария-эпидемиология қадағалау орай қызметкерлері тарапынан тапсырылып, әкімшілік жауапкершілікке тартылмақта. Құрметті қараларымызды карантин талапларына әмел еткен алда тойхана, ресторан һәм кафелерде һәр түрлі массалық жиындарды өткеруді өзінің жеке қауіпсіздігін тәмінлеген алда медициналық нықапларды тағып жүрулерін ескертеміз. Ілаж дауамында карантин қағидаларын әмел етудің зәрурлігі кері жағдайларда болса, хәкімшілік жауапкершілік қолданылуы хақында ескертулер берілді. Осы жылдың 18 апрель сәнесінен бастап карантин ілажылары қатаң қадағалауға алынып, бірқанша шектеу һәм қағидалар күшейтілді. Бұлардан көзленген тек арғы мақсат болса, республикамыз пұқараларын коронавирус инфекциясын жұқтырып алудан сақлау, оларды өз денсаулығына әтібарлы болып, жеке гигиена қағидаларына әмел етуге шақырудан ібарат.
Сенімге кіріп, алдау, жеңіл жол менен пұл табу. Бүгінгі хабар фактен орналған мағлұматлар осы бағдарда. Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаментінің Қарақалпақстан Республикасы басқармасы Шоманай райолық бөлімі, райолық ішкі істер бөлімі қызметкерлерімен біргелікте өткерілген оператив ләж дауамында қы ісімлі шақс Бұқара жының сеніміне кіріп алдаушылық жолыменен пұл алып отырған уақытында іркілді. Сімлі шағыс Бұқара сеніміне кіріп, оны жоғары лауазымда сілеуші таныстары арқалы денсаулық сақтау министрлігіне қарасылы Шоманай районы бөліміне медсестра лауазымға жұмысыға кіргізіп беруді уәде етіп, оннан 13 миллион сом пұл талап еткен. Осы талап етілген не бойынша алып барылған оперативті ләжілер нәтижесінде Қ сімлі шағыс Бұқарадан талап етілген пұлларды алған уақытыда іркілді. Һәм уақия орнынан қималық сұлау берілген 13 миллион сом пұл айғақлы зат ретінде алынды. Департаменттің Қарақалпақстан Республикасы басқармасы Қалыкөл райолық бөлімі, Хамар райолық ішкі істер бөлімі қызметкерлерімен біргелікте жүргізілген оператив ләж барысында Қалыкөл районында да осы тақылеттегі және бір факт анықланды. Яғни А ісімлі Бұқара Д-ның сеніміне кіріп, 3 миллион 150 мың сом есесіне Нөкіс қаласында жайласқан бірінші салы республика рухи һәм неврология диспансерінде істеуші таныстары арқылы мейірбике лауазымына жұмысқа орналастырып беруді уәде етеді. Һәм сол пулларды алған уақытында қолға алынды. Жеңіл жолменен пұл табуды көздеп минетсіз дүние іздеген бұл бұқаралардың қыңыр ісі жұмағына жетпеді. Анықланған екі жағдай бойынша жинаят ісі қозғатылып, дәстлепкі тергеу жұмыстары алып барылып жатыр. Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Диққатларыңыз үшін рахмет, және көріскенше саламат болын. Қарақалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 30 апрель күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтласып, түнгі һәм азанғы уақытлары жауын жауы күтіледі. Батыс тарептен секундына 8-13 метр тезілігінде самал еседі. Айрым жерлерде 15-20 метр секундқа шекен күшейеді. Үстірт егісілігінде хауаның температурасы түнде 12-17 градус, күндізгі уақытлары 19-24 градус жылы болады. Мойнақ, Қоңырат һәм Бозатау районларында хауаның температурасы түнде 14-19 градус жылы, күндізгі уақытлары 21-26 градус жылы болуы күтіледі. Қанлыкөл, Шоманай, Қожелі районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус, күндізгі уақытлары 23-28 градус жылы болады. Тахиатас, Кигиля һәм Нөкіс районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус, күндізгі уақытлары 23-28 градус жылы болады. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында хауаның температурасы түнде 14-19 градус жылы, күндізгі уақытлары 21-26 градус жылы болады. Әмудария, Беруни, Елқала һәм Төрткіл районларында хауаның температурасы түнде 17-22 градус жылы, күндізгі уақытлары 25-30 градус жылы болады. Байтақтымыз Нөкіс қаласында хауаның температурасы түнде 15-17 градус жылы, күндізгі уақытлары 23-25 градус жылы болуы күтіледі.